Орталықтан жәрдемақы тағайындауға қатысты бар мемлекеттік мекемелер қызметкерлерін табуға болады. Атап өтсек, әділет департаменті, тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі, тұрғын үй жинақ банкі акционерлік қызметінің азаматтарды жеке қабылдау өткізеді. 2019 жылдың 1 сәуірінен бастап жаңа форматтағы атаулы әлеуметтік көмек күшіне еніп жатыр. Елбасының тапсырмасына сәйкес жаңа бұрын атаулы әлеуметтік көмек күнкөріс деңгейінің 50%-ын төмен отбасыларға тағайындалып жүрсе, осы 2019 жылдың 1 сәуірінен бастап атаулы әлеуметтік көмек күнкөріс деңгейінің 70%-ын төмен отбасыларға тағайындалатын болады. Қазіргі уақытта орталықта бізде колл-центр жұмыс жасайды. Қаланың тұрғындары 30-37-18 номеріне хабарласып, атаулы әлеуметтік көмек бойынша өз сұрақтарын жауап ала алады. Колл орталығы жұмыс күндері сағат 9:00-ден 18:30-ға дейін жұмыс істейді. Бүгінде орталыққа келушілер қатары көбейген. Мәселен, өткен жылы 2300 адамға кеңес беріліп, 624 отбасыға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Ал жыл басынан бері аталған көмек бойынша 3000-ға жуық адамға кеңес беріліп, 410 отбасыға немесе 1897 адамға атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. Атаулы әлеуметтік көмек көрсету орталығына келіп, жалғызбасты анаға қандай көмек бар екен соны білуге келдім. Осындай орталықтар болғанына тиімді және өте көп ризашылығымды білдіремін. Осындай біз негізі білмейтін едік, осы кеше телевизордан көріп, естіп келіп жатырмын. Сондай-ақ Құрманғазы көшесі 173 А мекен-жайы бойынша Орал қаласы халықты жұмыспен қамту орталығына жолығуға болады. Барлық тілек білдірушілердің атаулы әлеуметтік көмек тағайындау бойынша сұрақтары қоюына мүмкіндіктері бар. Айнұр Төлеуғалиқызы, Болат Жағыпар, Александр Грабарев, ТТК қыркүйек телеарнасы.